кез келген ата-ана өзінің баласын мықты жақсы мектептерде оқығанын қалайды. Осы ретте біздің елордалық мектептеріміздің сапасы да толыққанды, осы заманауи талаптарға сай. Жыл сайын біздің осы мектептерімізге 18 мыңға жуық балаларымыз мектеп табалдырығын аттауда. Бұл әрине бізде жаңа мектептердің, көбірек мектептердің соғылуын талап етеді. Әрине, не дегенде мектептің санынан бөлек сапасы өте маңызды. Сондықтан біз қазіргі таңда өзіміздің қызметімізді де өзіміздің барлық жағдайымызды осы мектептердің сапасын арттыруға қызмет еткенбіз. Еліміз тәуелсіздік алған бірінші жылдардан бастап бірнеше ірі үлкен-үлкен шаралар жүзеге асырылды. Міне осындай үлкен шаралардың ішінде елбасының тікелей тапсырмасымен, тікелей қолдауымен ашылған 20 Назарбаев мектебін тәуелсіздігіміздің жемісі деп айтуымызға болады. Біздің негізгі мақсатымыз, негізгі ойымыз ертең еліміздің экономикасын дамытатын, елін сүйетін, ел үшін қызмет ететін азаматтар дайындау, азаматтар тәрбиелеу. Мен өзімді жол болғыштардың қатарына қосамын. Өйткені мен елордада ойып орын алар мектепте оқимын. Өз білімімді жетілдіру үшін әлемнің ең үздік ғылыми зертханаларын өз көзімен көрдім. Қазір боймен емес, оймен жарысатын уақыт деген елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сөзін мен қашанда бойтұмар етіп ұстанамын. Әлемнің беделді елдерімен терезесі тең елордамыздың болашағы біздің қолымызда. Туған күнімен елорда!